Армысыздар кадырлы көрермен, тикелей эфирде менин хум хабары. Бүгүнкү талкууга түшөр тахрыбыбыз зияткерлик менчикти тиркөө. Осы тахрыпка сай студия мейманы менен таанышып болуңуздар. Кусоен Жоламан Жумабайұлы, Маңгыстау облусу Адилет департаменти зияткерлик менчик кукугу бөлүмүнүн башчысы. Кош келдиңиз. Кош көрдүм. Кадырлы көрермен, бүгүнкү тахрыбыбызга сай сурактарыңыз болса, атсалсыңыз, биздин байланыш багдарыбыз 303008 Актоо каласынын коду 872292. Жөне сауалдарыңызды WhatsApp желиси аркылуу да жазбаша түрдө жолдоого мүмкүндүк бар. Ол үчүн 877-739-8918 номерине жиберсеңиздер болот. Курметтүү Жоламан Жумабайұлы, энди такырыбыбыз түшүнүктүү. Энди кез келген адамдын оюндагы пайда болатын туундуну айтабыз. Ал энди кез келген ойдагы чыгармачылыктын энди баары бирдей зияткерлик менчикке жатады ма? Мисалы, бир адамдын оюнда бир тың идеялар, ойлор болуу мүмкүн. Элде керсинче жагдай ма? Сол бир ара жигин айтып өтсөк. Негизи зияткерлик менчик укугу дегенибиз анын объектилери болуп, туташтай алган кезде зияткерлик менчик укугу деп атайбыз. Бирок анын объектилери болуп, авторлор жана сабакташ укуктар, товар таңбалары, товар атаулары, селекциялык жетиштиктер, топология интегральных микросхем дейтін, IT жағында бағдарламалар, кез келген адамның ойынан пайда болып жатқан туындының бәрін зияткерлік меншік деп атауға болады. Зияткерлік меншік объектісі. Себебі біздің қазір былай қарап отырсаңыз, қоғамды қоршапта отырған біз күнделікті пайдаланып жүргеннің бәрі зияткерлік меншік объектісі болып табылады. Мәселен, телефонды алайық, мініп жүрген көлігімізді алайық, былай айтқанда тамағымызға дейін зияткерлік меншік объектісі. Осы объектілер бізді қазір әлем бойынша қоршауда. Біз соны күнделікті пайдаланып отырмыз. Көретін передачамызда, көретін фильмдеріміз, тыңдайтын музыкамызда оның бәрі зияткерлік меншік объектісі. Түсінікті. Енді қоғамда мынандай бір түсінік бар. Интеллектуалдық құқық, зияткерлік меншік, авторлық құқық. Бұл терминдер жай ғана синоним ба, әлде бір арнайы бір атаулар ма? Бір осын ажыратып алса. Иә, толықтай бір түйіндеп алған кезде зияткерлік меншік атауы дейміз. Соның жаңа айтып кеткендей мен объектілері, оның ішінде жаңа авторлық құқық кіреді. Ол да соның бір тармағы былай айтқанда. Товар таңбаста сол осы объектінің тармағы. Енді авторлық құқықта дегеніміз өзіңізге мәлім, кез келген туындының авторы. Көбіне мысалы бізде ол объектілі, бұл авторлық құқықтардың құлаққа жағымсыз жаңағы былай айтқанда тез нететініміз, сіңіретініміз музыкадан аламыз. Кез келген мысалы өнер, шығармашылық өнері, стихи, өлеңдер, осылардың бәрі мысалы, олардың бәрінің авторлары бар. Түсінікті. Ал енді адамның ойындағы ойды, яғни ол қағазға түсірген жағдайда солында ғана болып қорғалады ма, сонда объект болып? Әлде адам өзінің ойындағысын қорғай алмай ма? Ол қорғалады, егер де бірінші жарыққа шығарған күні, жарияланған күні. Жариялау керек. Жарияланған күннен бастап сол объектінің, сол туындының авторы болып есептелінеді. Ол автор автоматты түрде С латынша әрпімен қоршауға алуға болады. Мысалы, мен бүгін былай айтқанда туындымның сиясы кетпеген, бүгін эфирге шығардым ба, бүгіннен бастап мен сол мысалы өлең шумағына мен автоматты түрде автор боламын. Сол күннен бастап ертең пайдаланған жағдайда басқа біреу, мен оны сот алдында өзімнің туындым екенімді ақтап шығам. Себебі неге? Ең бірінші бұл жерде авторлық және сабақтас құқықтардың бір несі туындының жарық көрген күннен бастап деп есептелінеді. Сосын жаңағы қосымша айта кетейін, автордың правасы, жаңа автордың құқығы, қорғалу мерзімі, автордың жаңағы өмірі қайтыс болғаннан кейін 70 жыл.
тиесілі бұл. 70 жыл жаңа автордың авторлық одан кейінгі жаңағы бала шағасы ұрпақтары оның авторлық сыйақы алуға құқысы бар 70 жыл. А ол 70 жылдан кейін ұрпақтарды созып пайдалана берді ғой. 70 жылдан кейін мысалы үлкен біздің Маңғыстауда 5 жүйрік жетіқайқы дейміз мысалы осындай жырау бабаларымыздың шығармалары осы күнге жалғасып келе жатыр. Мысалы енді ол да өзінің атасының жырын өсиетін қазір түрлі тойларда қазіргі жыршылар термешілер орындап жүр. А ондай жағдайда қалай бұл? Егер де 70 жылдан асып кетсе автордың аты аталады. Мына туынды мынандай мына кісінікі. Бірақ бұл туындыға ешқандай авторлық сыйақы алуға талап қоя алмайды. Яғни 70 жылдан кейін мүлде. 70 жылдан кейін ол халықтың халық аузындағы туынды болып есептеледі. Түсінікті. Ал енді мысалға айтайық, осында авторлық құқықтың мысалы авторға несімен маңызды болады? Оған қандай пайдасы бар жалпы қоғамда? Мүмкін біреулер бар ат үсті қарап, маңызды пайдасы жоқ, оны не істеймін деген сияқты. Өзінің ішінен шыққан туынды, ол не құтты бір балам сияқты. Оны мен сатып, оны меншіктеп, нем бар деген сияқты. Бір кейбір авторлардың сұхбаттарынан көріп жатамыз. Сіз маман есебінде не дейсіз? Менің практикамда кездесетіні авторлардың көбісі оның егер де жаңағы шығарған туындысы жария орындалса, жиі орындалса, автор қуанады. Яғни менің шығарған туындым халыққа пайдасы бар. Ендігі мәселе мысалы басқа біреулер оны коммерциялық мақсатта пайдалануы мүмкін. Сол туынды арқылы өзіне пайда түсіруі мүмкін. Бұл жерде қалай? Егер қазір біздің мемлекетімізде мүліктік құқықтарды ұжымдық негізде басқаратын ұйымдар бар. Ол ұйымдарды құру авторлардың, олардың жаңағы былай айтқанда учредительдері, олардың жаңағы құрылтайшыларының бәрі авторлық жаңағы құқықтың авторлары болады. Сабақтас құқықтар деген жаңағы орындаушылар. Сол туындыны жария жасаған орындаушылар, исполнительдер. Солардың правалары бар. Бұл құқықтар арқылы қоғамға жаңағы қоғамдық бірлестіктерге тіркеліп, сол кез келген мысалы қазір кафе барларда мына басқа бір жерлерде пайдаланса, содан пайда түсуі мүмкін. Бұл деп айтқаным неге? Себебі бізде қазір республика бойынша үш қоғамдық бірлестіктер бар, жаңа мүліктік құқықтарды басқаратын сол негізінде. Оның бірі жаңа аманат, екіншісі Қазақстан авторлар қоғамы. Бұл қоғам осы 1996 жылдан бері келе жатыр. Былай айтқанда үлкен жаңағы қоғам, белгілі қоғамдардың бірі. Екіншісі мына құқық үйренушілердің Еуразиялық одағы деген. Бұл жерде жаңа исполнительдердің орындаушыларының құқықтары. Мәселен алайық, жаңа түсіндіре кетейін, бұны қалай пайдасы бар. Кез келген кафеде мысалы жаңағыдай әйгілі бір туындыны, музыканы пайдаланады. Иә, көбіне пайдаланады. Бұл жерде жаңағы қоғамдық бірлестік пен кәсіпкердің арасында келісімшарт болады. Сол келісімшартқа сәйкес ай сайын кәсіпкер қоғамға сыйақы төлеп отырады пайдаланған туындыларына байланысты. Неше рет қойса соншалық көп рет пайдаланса? Иә, сонымен қатар жаңағы бір шарттарының, орындау шарттарының біреуі ай сайын қандай туындылар орындалды, авторын білсе авторын, болмаса атауын жазып міндетті түрде көрсетіп отырады. Есеп беріп отырады. Ал мысалы мен автормын. Мен білмеймін қандай Қазақстан бойынша қандай қоғамда жаңағы көңіл көтеру орталықтарында, концерттерде, жаңа тағы да басқа жерлерде коммерциялық мақсатта радиода болсын мен туындыларымды кім қанша пайдаланып жатқанын мысалы мен білмеймін. Бұл жерде ең бақылау жасайтыны жаңағы қоғамдық бірлестіктер. Көбіне қазымыздан біздің авторларымыздың да орындаушыларымыздан осы қоғамдық бірлестіктерге тіркелуде. Бұл қоғамдық бірлестік қашан жұмысын бастады? Қашан құрылған бұл? Ол құрылу осы 20 жылдан бері қарата жұмыс жасап жатқан қоғамдар бар, бірақ әділет министрлігі, зияткерлік меншік құқығы департаменті осы қоғамдық бірлестіктердің қызметіне тексеру, бақылау үнемі жүргізіледі және оларды жыл сайын аккредитациядан өткізеді. Олардың қызметтері заңды, заңсыз, басқа да мына осы уақыт бүгінгі күнге дейін
7-8 қоғамдық бірлестіктер болды біздің республикамызда. Қазір бүгінгі таңда мына 22 жылдың несіне сәйкес тек қана осы 3 қоғамдық бірлестік өзінің қызметінің дұрыстығын дәлелдеп аккредитация өткен, тек осы жаңа жоғарыда айтылып кеткен 3 қоғамдық бірлестік. Түсінікті. Рахмет, Жоламан Жұмабайұлы, бір сұхбат барысында сіз айтып қалдыңыз. Енді біз барынша енді шығармашылық өнер туындыларына тоқталдық. Енді мына селекциялық жетістіктерге тоқталсақ, бұл енді түсінімізше бұл белгілі бір өсімдіктен болсын, төрт түліктен болсын, бір жаңа бір яғни бір жаңа тұқым түрін алу, будандастыру. Будандастыру. Ал енді оны зияткерлік меншікке алып тіркеуде оның бір қандай талап шарттар, ол шынымен осындай бұл түрі, осы тұқымның түрі менікі екенін ол қалай дәлелдейді? Осы жерде бір қызық сұрақ туындайды. Мәселен, енді былай түсіндіре кетейін. Мысалы, өсімдіктің бір гүлдің бір түрін ойлап таптық, мысалы. Иә, өсімдік болсын, мысалы, бір ақ пен қара екеуін будандастырып алады алам. Бұл айтқанда зебра. Ол зебра әлемде жоқ. Осына ғана селекциялық жетістік дейді. Көкөністердің түрлері. Апорттың өзі, Алматыдағы белгілі апорт, ол да селекциялық жетістікпен соның жолымен алынған көкөніс. Мысалы, пішіне байланысты да, көлеміне, пішініне байланысты, ол әртүрлі. Мәселен, анандай бар. Екеуін біріктіре отыра, шөлге шыдамды, шөлейт жерде өспейтін тропический бір көкөністерді де ойлап табуы мүмкін. Ол жаңа будандастыра арқылы. Соның көмегімен, будандастырудың көмегімен. Соны селекциялық жетістік дейді. Түсінікті. Ал енді мына топологиялық интегралдық микросхема деп қалды. Бұл жаңашылдық, жаңа технологиялар. Енді қоғамдағы жас айтып отыр, мына кез келген азаматтың ақша аударымдар болсын, қосымшалар бар телефондарға арналған. Жаңа түрлі такси қызметін ұсынатын, болмаса жаңа дәмханаға тапсырыс беретін, аттарын алып жарнамаламай қояйық. Ал енді бір-біріне ұқсайтындар бар. Оны қалай тіркейміз? Мысалы, бұрынша тіркелген бар, қазір бірнеше түрі пайда болды қосымшалардың. Иә, қазіргі мына қоғам цифрализациямен жүріп жатыр ғой, қарқынды өте жақсы дамуда. Бұрында құжаттың бәрін қағаз жүзінде Алматыға немесе Астанаға зияткерлік меншік институтына тапсыратын еді. Қазір енді электронды форматта kazpatent.kz сайтында былай айтқанда барлық зияткерлік меншік объектісі бойынша тіркелетін дүниенің бәрі осы сайт арқылы жүргізіледі. Оны яғни зияткерлік меншік институты ғана жүргізеді, солардың эксперттері жүргізеді, жаңа сарапшылары. Бұны жаңағы осы сайт арқылы алдын ала тіркелген ба, менің мысалы мен бір туындыны или немесе бір атауды ойлап табуым мүмкін товарыма, тауар мен мысалы мен тауар өндіруші болуым мүмкін, осы тауардың атына қойдым мысалы сенім деп, сенім деген атауды мүмкін біреу тіркеуі мүмкін. Енді қоя алмайсыз оны. Егер де ол да тауар өндіруші болатын болса, оған мен ол атауды қоя алмаймын. Маған ол одан ол берген өтінішіменен бас тартады. Себебі тауар өндіруші деп жаңа айтып кеткен, екеуінікі бірдей. Жаңа бұны класқа бөлеміз, МКТУ дейміз, международный класс товар и услуг деген, жаңа қызмет көрсету, товарларын қызмет көрсету класы. Оның 45 класы бар. 45 класына бір-біріне сәйкес келмеу керек тауардың атаулары. Яғни Ақтаудан су өндіріп те мен кәсіп ашамын, және сіз Ақтау деп киім кешек өндірісінде пайдаланды. Киім кешекте мысалы мен өндірісін ашамын. Болмаса балмұздақта. Yeah. Мысалы қарап отырсаңыз, шайыр суы. Шайыр суы мына жерде пайдаланып отқаны сол өнімнің шығатын жерінің атауы, жер атауын пайдаланып отыр. Түсінікті. Ал енді біздің Маңғыстау облысында осындай зияткерлік меншікті қорғауда біздің азаматтар, осындай кәсіпкерлер, шығармашылық автор иелері ат үсті қарай ма, әлде керісінше белсенді ме? Жоқ, қазір белсенді. Себебі қазір мына әлеуметтік желідегі ақпараттар өте таралуы тез. Кез келген мысалы өнімді шығармастан бұрын мен жаңағы кәсіпкерлерге айтатыным, атауды арғы жаңағы тауар өндіруші болсаңыз да басқа болса да
tavar önümün atauda paylanatın bolsanız, ara qaray, onu mindetti türde birinci tirkeu kerek. Jañağı bu jerde tavar tañbası men avtorlıktıñ ekeuniñ ayırmaşılığı var. Avtorlıkta jañ aytım go, eñ birinci jarıyalanğan künnen bastap degen. Al tavar tañbası boyunça, tavar atau boyunça jañ logotip deymiz, ol tirkeuden, memlekettik tirkeuden ötkenden keyin jañağı hukukta korgaytın kuşatta alğandan keyin gana barıp ol atauğa logotipke jañağı tavar tañbasına gana iyilik ete aladı. Ал бизде кай сала боюнча көбүнө белсенди азаматтар, мисалы, тамак өндүрүшү менен эле жанды чыгармачылык өнөр туундулар ма? Кийим кешек де бар. Кийим кешек де бар. Я, аны каз мен ар кайсы мындай бөлүп жара албайм, бирок көбүнө кайсы көбүрөк деп көбүрөк энди былай айтканда бәрде бирдей неде келе жатат, бирдей сатыда келе жатат. Кийим кешек де бар, товар өндүрүү де бар. Жанагы общепит. Я тамактануу. Тамактануу неси де. Бәрі бірдей. Бірдей. Ал енді мысалы мынандай қызық болуы мүмкін. Мысалы өзінің кәсібін жүргізу үшін әлемдік брендтегі атауды алып, соның табыс табу мақсатында пайдаланса. Болмаса сол брендтегі атаудың бір әрпін өзгертіп жіберіп, болмаса бір белгісін бұрмалап, ондай жағдайда ол тіркеледі ме? Бұндай жағдайда тіркелмейді. Товар ұқсастық тауарларды мысалы қазір бәрімізге белгілі McDonald's-тың логотипімізді білеміз. М әрпі сарымен. Мысалы мен соны алып, қасына McBurger деп мысалы жазатын болсам, ол мен жаңа McDonald's-тың логотипін тауар таңбасын пайдаланған болып есептелінем. Бұл жерде қалай? Эксперттер тауар таңбасының ұқсастығын анықтайды. Ұқсастығын анықтайды. Бір әрпі болсын, немесе жаңа түрлі түстері сәйкес келетін болса, бұл жерде уже құқық бұзушылық бар. Кез келген тауар бір-біріне сәйкес келмеу керек. Ал мынандай жағдай бола ма? Мысалы айтамыз ғой, пираттық дегеніміз мында қазақ қарақшылықтары мысалға, шын мәнісінде ол ешқандай өндіруші емес, пысықайланып жаңа бірінші тіркеп алып, өнер шығармасы болсын, арнайы таңбалар болсын, өзінің атына заңдастырып алып, сондай жағдайлар болды ма? Әлде кейін шынайы автор келіп, біз уақытында сол салғырт қарап, біз негізі мынау менің шығармам, мынау менікі еді деп, сондай бір жағдайлар болды ма сіздің тәжірибеңізде? Менің тәжірибемде ондай болған жоқ, мен бірақ ондайды естідім. 10 жыл бойы қызмет жасайды, дүңгіршіктің атауын. Оны атауды жаңағы өзің дүңгіршік белгілі бір салада жұмыс жасайды, оның атауы уже халық арасында жаңағыдай белгілі болып кеткеннен кейін таралған. Ол тауар таңбасына, атауына ешқандай мән бермейді, ол жаңа тауардың сапасына, өтуіне соған жауап беріп жүре берген, басқа көңіл аудармаған. Басқа біреу сол атауды тіркеп, жаңағыдай тауар өзінің пайдаланып отқан жаңа класта қызмет көрсетті, тауардың қызмет көрсететін класына тіркеп, 10 жыл пайдаланып берілген кәсіпкерге атауын өзгерттеп не берген, сотқа шағымданған. Енді ондай жағдайда ол шын мәнісінде өзінің салғырты ғой, ол дер кезінде. Ол иә басқа облыста болды. Бірақ енді бізде Маңғыстау облысында ондай факт болған жоқ, тіркелген жоқ. Түсінікті. Ал енді айтамыз, атауын белгісін қорғау үшін қандай құжаттар талап етіледі, және сіз сараптама деп болды, енді ол эксперттер арнайы сараптайды, осының барлығына осы авторлық құқық дейтін куәлікті алу үшін қанша уақыт талап етеді, қанша уақыт керек? Тауар таңбасы да авторлықта қазір 10 күн өтініш бергеннен бастап екі этапқа бөлінеді. 10 күнде эксперт оны жаңадай саралайды, ұқсастық бар ма, тіркеуге жата ма. Егер де тіркеуге жатпайтын болса, сол бірінші этапта ғана сарапшы бас тартады. Өтініш сәйкес келген жағдайда, тауар жаңа таңбасы, атауы бәрі сәйкес келген жағдайда, оны екінші этапқа өткізіп, толықталған кезде бір ай, 45 күннің ішінде автор өзінің қорғау құжатын ала алады. 30-45 күн.
Түшүнүктү. Ал энди мисалга айтабыз, өнөмө коомдо болсун, өнөмө колдонстагы сөздөр болуу мүмкүн. Жалпы кандай атаулар тиркелинет келсинше. Ондай жагдайлар да бар шыр энди. Осында атаулар кери кайтарылатын жагдай. Мәселен, белгисинде мисалы мемлекет символика, мемлекеттик символика жатпайт. На қазір мен нақтысын айта алмай отырым. Сол мемлекеттік рәміздер, мемлекеттік символикалар, яғни елтаңба ұқсап кетпеу керек. Елтаңба жаңа олардың бәрі объектке кірмейді. Түсінікті. Ал мысалға айтамыз ғой, осы тіркеулердің кезінде мемлекетке төлейтін арнайы салық төлемдері бар. Ол қалай реттелген? Ол белгіге бөлек пе, атауға бөлек пе, әлде жаңағындай басқа да туындыларға байланысты ол қалай біздің заңымызда реттелген енді салық өзінің мемлекеттік баж салықтан төлеу керек болады ол баж салықты объектіге бөлінбейді бәрі бірдей бәріне бірдей әрбір кәсіпкер өзінің қызметіне қарай салық төлейді атау тіркеген кезде де таңбаңда тіркеген ешқандай айырмашылық жоқ ешқандай айырмашылық жоқ ал енді мысалға сіз айтып қалдыңыз жаңа 40-45 күнде ал өзі тезірек тіркегісі келіп қоғамға тезірек ұсыну үшін ондай жағдайда не істей алады әлде бәрібір күту керек болады ол жаңағы өтініш берушінің арыздануына байланысты белгілі бір себепті көрсету керек мәселен мысалы мен тауар өндірушімін 15 күн маған менің уақытым қалды жаңағы выставка болады жәрмеңке болады көрме мен сол тауарды жария еткен кезде басқа біреулер мына атауды пайдаланып кетпес үшін мен оны тіркеп алуым керек мен сол мына латынша тауарда латынша эра арпа соны қоя отыра мен тауарды жария етуім керек деген өтініш берсе белгілі бір себептермен онда өтінішті қарау мерзімі қысқартылады ол өтініш берушінің арзануына байланысты ал енді айтамыз ғой мысалы осы тіркеуде қандай талаптар бар мысалға атауды тіркеңіз бәрі бірыңғай тілде жазу керек мүмкін қазақ тілінде мүмкін латын тілінде болмаса цифр болған кезде де мысалы осындай асып кетпеу керек деген сияқты лимиттер болады ма ешқандай лимит жоқ ол өтініш берушінің өзіне байланысты латынша пайдалана ма бәрін қазақша пайдалана бәрін қосып пайдалана ма әртүрлі қыла ма цветтерін өзгерте ма или жаңағы болмаса әріптің цветі әртүрлі бола ма жаңағы түрлі түсті ол өтініш берушіге байланысты оған ешқандай шектеу жоқ ал түсінікті енді мына осы жерде мен тағы бір түсінбей отырғаным мысалға патенттеу дейміз жаңағы авторлық құқық бар осының айырмашылығы қандай тауарға патент алады авторлық құқықпен жаңағы өнер туындыларына рұқсат береді яғни оған куәлік алады куәлік иә оның атауы жаңағы куәлік беріледі бұл жерде авторлық құқықтың бір тіркегенде жаңағыдай айтып кеттім ғой автордың өмір сүрген несі уақыты одан кейін жаңағы 70 жыл ал патентте тауарға байланысты оны 10 жыл сайын қайта тіркеуден өткізу керек себебі мен ол тауар таңбасын атауын логотипті мен пайдаланудамын деген мақсатта оны тіркеу 10 жыл сайын былай айтқанда дәлелдеп отыруымыз керек мен мына тауарды пайдаланудамын әлі деген егер де 10 жылда дәлелденбесе мен барып соны тіркей аламын дәл сондайды тауарды ары қарата өндіре аламын егер де жаңағы оның алдындағы тауар өндіруші ары қарата оны пайдаланбаса дәлелдемесе Жоламан Жұмабай мысалға айтайық жаңағы сараптама кезінде өзінің өтінім беруші берді дедік ал сараптама кезінде жаңағы өтініш беруші бір ойынан айнып қалуы мүмкін болмаса жаңағы белгілі бір туындыға өзінің жаңағы белгісіне тауар белгісіне эмблемаға қазақы орнаменттер қосқысы түрлі ой келеді сондай сараптама кезінде тоқтатып қайта ұсынса бола ма әлде сол сәттен бастап осындай тағы қосып жіберсе бола ма әлде бәрін басынан бастау керек өтінішін қайттан кері қайтарып қайттан басынан бастау керек себебі өтініш берілген күннен бастап куәлік болсын жаңа патент болсын берілген өтінішті жаңа екінші этапқа өтеді ғой екінші этапқа өткеннен күннен бастап ол сол күнмен беріледі жаңа қорғау құжаты сондықтан сол қандай сәтте қалай берілді қалай ұсынды солай болып қалу керек өзгертетін болса онда қайтадан бастайды жаңадан бастайды бәрін түсінікті
Ал енді мысалға айтамыз ғой, кезілген азамат, енді бәрі бірде білмеу мүмкін, сіз енді маман есебінде бір кеңесіңіз болсын, бір қалай айырса болады мысалға, мысалға оригинал дейміз, түп нұсқадан көшірмесін, бір қандай да бір жағдайда айыруға болады ма, әлде мүмкін емес пе? Көп товарды айыру мүмкін емес. Тек қана құқық иеленушілер, жаңа провалды әділдеріміз, әр товар өндіруші болсын, автор болсын, солардың құқығын алған ары қарата қоғамда қорғауға, соны және сол бойынша жұмыстануға алған жаңа правда құқық иеленушілер. Солардың айтуымен ғана біз товарды көбіне мысалы айырып білеміз. Қазір енді мына 3 жылдай мораторияға байланысты біз кәсіпкерлерге тексеру жұмыстары жоқ. Бұған дейінгі болған жағдайларда күнделікті өзіміз пайдаланып жүрген сабын суларымыз, шампунь дейміз ғой, солардың да контрафактісі қоғамда көп тарап кеткен, онда біз біле бермейміз. Тек жаңағыдай право обладательдердің, құқық иеленушілердің немесе сол товар өндірушінің өзі дәлелдейді. Мынауымыз оригинал, мынауымыз көшірме. Ал енді мысалға жаңа айтып отыр, көбіне мысалға контрафакты дейміз, жалған товарларды мысалға ол қалай жойылады? Яғни анықталды, бәрі расталды, кейін ол атауы өзгеріп қайта нарыққа шығып кетпейді ма деген бір заңды сұрақ туындайды. Тауардың жою мәселені алайық, тексеру барысында көптеген мысалы партия тауарды құрықтайды, сотқа жолдан тәркіленеді, әкімшілік жаңағы қылмыстың құрамы болмаса әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Әкімшілік жауапкершіліктен кейін тауардың авторы болмаса құқық иеленушісінің еркіне тауарды жоямыз ба, немесе өзіне ала ма. Енді ондай жаңағыдай автордың болмаса жаңағы құқық иеленушінің тауарының тәркіленуіне ешқандай не болған жоқ, жаңағы бір нелерін көрсеткен жоқ, бәрі де жоюға кетеді. Оның өртеуі бар, болмаса көму арқылы тәркіленеді. Ары қарата екінші неде пайдалануға оған жол берілмейді. Ал енді жалған тауар өндірушіге ең басты қандай жауапкершіліктер бар? Көбіне айыппұл ма, әлде ол? Үш түрлі жауапкершілік бар: азаматтық, әкімшілік, қылмыстық. Ал енді мысалға бір автор иесі белгілі бір келесі өндіруші өзінің құқығын берсе, заң бойынша ол кісіге қандай да бір талап көрсетілген ме осы зияткерлік меншік бойынша? Әлде өзінің автор иесі өзі қоя ма талапты? Автордың иесі өзі қояды. Өзі қояды. Түсінікті, рахмет. Немесе автор мен құқық иеленушілердің арасындағы келісімге байланысты. Жаңағыдай автордың үшін құқық иеленушіде өзінің жаңағы позицияларын айта алады, қоя алады талаптарын. Түсінікті. Жоламан Жұманбайұлы, енді сұхбатымызды қорытындылайық, соңғы сұрақ болсын. Біздің Қазақстандағы кәсіп иелері, өндірушілер көптеген тауар белгілерінде Қазақстанда жасалған деген арнайы белгіні қоямыз. Оны қайдан алу керек, бәрі бірдей қоюында болады ма, арнайы талаптар бар ма? Осы тауардың сапасына бақылау жасайтын құзырлы органның келісімімен, ол былай айтқанда жаңағыдай менің жоғарыда айтып кеткендей, кәсіпкер өзінің тауарын қоя алады ма деген сұрақ қой? Қоя алады. Қазақстанда жасалған деген жаңағы тауардың шығарылған жердің атауын пайдалану. Былай қарап отырсаңыз, оның бәрі Қазақстанның аумағында, республикамызда өндірілген тауарлар. Ешқандай да артық талаптар жоқ. Ешқандай артық басқа талаптар жоқ. Құрметті Жоламан Жұмабайұлы, хабарымызға келіп, сұрақтарымызға, сауалдарымызға жауап бергеніңізге, ақпарат кеңестеріңізге алғыс білдіреміз. Сіздеріңізге тек қана сәттілік. Құрметті көрермен, хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесіде жолыққанша аман сау болыңыздар.